Ақштың Калифорния штатындағы тасқын кесірнен Сан-Хосе қаласының 14 мың тұрғыны қауіпсіз аймаққа көшірілді. Әзірге олардың өз баспанасына қашан оралатыны белгісіз. Еске сала кетсек, соңғы күндері Калифорнияда толассыз жауған нөсер кесірінен Кайот Крик өзені тасып шаһардың оңтүстік аудандарын топан су басқан. Салдарынан 4 адам қаза тапты. Синоптиктердің болжамынша алдағы күндері жауын-шашын тағы да қайталануы мүмкін.